Ақтөбеде бір аптада 14 адам қарбыздан уланған. Санитар мамандардың айтуынша, қалаға қауын қарбыз сырттан әкелінген. Басым бөлігі Өзбекстаннан тасымалданады. Жергілікті өнім тек тамыз айының ортасында ғана пісет. Ішек ауруларын тудырған қарбыздарда нитрат мөлшері көп болмаған. Яғни санитарлық гигиеналық талаптар сақталмаған дейді мамандар. Қауын қарбыз бен жеміс-жидек сататындарды кез келген уақытта тексеру мүмкін емес. Тек тұтынушының шағымы бойынша ғана тексеру жүргізіледі. Ақтөбеде жыл басынан бері 239 адам жұқпалы жедел шет дертімен ауырса, оның 80% балалар. Яғни эпидемиологиялық анамнез жинастыру барысында науқастардың айтуы, қауын қарбыз, шие, өріктерді қолдану арқылы. Қауын қарбызды қолданар алдында тазалап, ағынды суымен жуу қажеттігін ескертеміз.